Ал Ақмола облысына қарасты Целиноград ауданы әкімі жұмысшылардың еңбек ақысын бермей қашып жүр. Ақмола ауылына Нұр Отан партиясының ғимаратын салған құрылысшылар бүгін бас көтеріп, аудан басшысы Бақберген Мәуленовті осылай айыптады. Ал әкімдіктегілер ғимарат демеушілердің қаржысына салынды дегеннен өзге еш нәрсе айта алмады. Тіпті мемлекеттік орган құрылыс компаниясымен ешқандай келісім шартқа отырмай, шенеуніктердің тілімен айтсақ, қол алысып, жігітше келісіпті. Бұл жұмысшылардың Ақмола облысы Целиноград ауданы әкімі Бақберген Мәуленовтен еңбек ақысын даулап жүргеніне 5 айдан асыпты. Астана іргесіндегі Ақмола ауылына Нұр Отан партиясының ғимаратын 6 миллион теңгеге салып беруге әкімдікпен келісіп, бір ай ішінде жұмысты орындаған. Құжат жүзінде келісім шартқа отырмаған жігіттер аудан басшысымен тек қол алысып, уағдаласып, әкім деген лауазымына сендік дейді. Алайда ауызша уәде берген Бақберген Мәуленов 5 айдан бері 2 миллион теңгеге жуық қаржыны қайтаруға құлқы жоқ сияқты. Қарызды қайтарсын деген жұмысшылар бүгін жазуларын жазып, өздері салған ғимараттың алдына жиналды. Целиноград ауданының әкімі бізге Нұр Отан ғимаратын бізде алдап салды, салғызды. Ол айтты, біздің елбасымыздың партиясы қолдауымыз керек дегеннен кейін біз соған сендік. Жігіттер мен жігітше, яғни ауызша келіскендердің шенеуніктер мойындап отыр. Наразы топ жиналған жерге жеткен әкім кеңесшісі ақшаны қайтарамыз, бірақ жұмысшылар ғимараттың төбесін қайта жөндесін дейді. Ал мемлекеттік органның құрылыс компаниясымен келісім жатқан не үшін отырмау себебін түсіндіре алмаған шенеунік қымбат көлігіне мініп қаша жөнелді. Енді келіңіздер, келіңіздер әкімге сөйлесеміз, жақсы. Қашан келесіз? Татымыз мен микрофон. Ойбай. Ең қызығы Нұр Отандықтарға арналған биік ғимарат әкімдіктегілердің айтуынша халықтың ұсынысымен демеушілер жинап берген қаржыға тұрғызылған. Билік партиясына ерекше қамқорлық көрсетіп, жұрттан жылу жинауының себебін шенділер түсіндірмеді. Тіпті Нұр Отанға қолдау білдірген идея иесінде ғимарат құрылысына қаржының қалай және қанша жиналғанын да айта алмады. Халық берді, халық берді. Халық кім ол? Қарапайым халық па? Қарапайым халықта спонсорлар бар, предпринимательдер бәрі атсалысып. Енді Нұр Отан партия деген сол үшін берді. Мен жинадыңыздар ол ақшаны. Енді қандай жолмен? Халыққа бәріне айтылды, естілді, келді, бәрі берді. Ал еңбек ақысын даулаған жұмысшыларды әкім өзі қабылдап, келісімге келеміз деген уәде берді. Келісімге мына жақпен әкіммен бірге. Әкім бізді қабылдамай жатыр ғой 5 айдан. Қабылдайды. Қабылдайды. Ертең келесі қабылдайды. Нұр Отан партиясының ғимаратын халықтың қаржысына салдық деген Целиноград аудандық әкімдігі ақыры бізге ешқандай құжат көрсете алмады. Осылайша қарапайым халықтан қанша ақша және оның қалай жиналған туралы ақпарат бізге құпия күйінде қалды. Ал 5 айдан бері жалақысын ала алмай зар илеген қарапайым жұмысшылар аудан әкімі айдың аяғына дейін ақшамызды қайтармаса үстінен құзырлы органдарға шағымданамыз деп тарқасты. Гүлбану Оняқызы, Санат Иманғали, Информбюро, Ақмола облысы.